Кәсіпкерлерге негізсіз айыппұл салу азаймай отыр. Сондай-ақ бизнес өкілдер арасында сыбайлас жемқорлықтың алдын алып инвесторлардың құқын мейлінше қорғау қажет. Осы мәселелер Атырауда өткен инвесторлар форумында талқыланды. Былтыр облыстық кәсіпкерлер палатасына 179 өтініш түсіп, оның 97-сі оң шешімін тапқан. Осылайша атыраулық кәсіпкерлердің 1,5 миллиард теңге көлемде мүліктік құқықтары қорғалған. Қазір өңірде 43 мыңға жуық кәсіпкер бар. Шағын және орта бизнес саласында 7 мыңға жуық адам жұмыспен қамтылған. Биыл 4 айда өңірге 1,97 миллиард теңге көлемде инвестиция тартылды. Әлде де мемлекет осы бизнесті дамытуға қандай жақсы қадамдар жасағанмен, әлде де бизнес тарапынан сын айту әлде де бар. Жалпы осы бүгінгі форумда кәсіпкерлер өздерінің қандай проблемалық мәселелері бар, соны осы форумда талқылау.